Эфирімізге жаңадан қосылған барша көрермен, қайырлы таң, бізде бергін тағы да айта кетейік, берекелік эфир, сондықтан біз бағдарламамызды ары қарай жалғастыруға дайынбыз. Ал кеттік, келер жылдан бастап, елімізде мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төленетін әлеуметтік төлемдердің мөлшемі артады. Яғни еңбек ету қабілетінен айырылған және асыраушысынан айырылған жандарға тағайындалған қаржы көлемі 8-5%-ға көбейеді. Ал мүгедектігі бар адамға қызмет көрсету ісіне олардың отбасы мүшелерін барынша тартылады. Басты мақсат мүмкіндігі шектеулі азаматтарға көрсетілетін қызметтерді ауылдық округтерде арттыру. Елімізде 1 қаңтардан бастап әлеуметтік төлемдердегі тағы қандай өзгерістер енеді? Тілшіміз арнайы зерттеу жүргізген еді. Бейнематериалдан бірге көрейік. Биыл айлық есептік көрсеткіш мөлшері 3063 теңге болса, алдағы жылы бұл сомма 387 теңгеге өспек. Сәйкесінше зейнетақы, жәрдемақы және түрлі әлеуметтік төлем көбейеді. Айтпақшы, бала күтіміне байланысты төленетін ай сайынғы жәрдемақы мөлшері де артты. Және ол 1 жасқа дейін емес, енді 1,5 жасқа дейін төленеді. Жалпы енді 2023 жылы барлық жәрдемақылардың көлемі 8,5%-ға өседі. Ол үшін жаңағы ата-анаға қосымша қаражат немесе өтініш беру қажет емес. Жалпы заң 1 қаңтардан күшіне енеді. Ақпараттық жүйелерде жаңағы нақты алып жүрген ата-анаға автоматты түрде жаңағы ұзартылады. Тек қана жаңағы SMS уведомление келеді. Әр ата-анаға осындай уақытқа дейін жаңағы сіздің жәрдемақы мерзімі ұзартылады деп. Заңды жұмысы жоқ ата-аналар үшінде арнайы тариф бекітілген. Яғни, 1 балаға 19872, 2 балаға 23495, 3 балаға 27083 теңге және 4 балаға 1,5 жасына дейін 30705 теңге төленеді. Ескеріңіз, бұл сомма тек жұмыссыз аналар мен әкелерге ғана нақты тағайындалған. Ал штаттық қызметтен уақытша декреттік демалысқа шыққан ата-анаға бұл жәрдемақы еңбек ақысының 40%-нан төленеді. Сондай-ақ келер жылы көп балалы аналардың да жәрдемақысы едәуір өседі дейді еліміздің еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі өкілдері. Біле жүріңіз, 23 жылдан бастап 4 баласы бар отбасы мүшелеріне 55304 теңге, 5 баласы барларға 69138 теңге, 6 балаға 82973 теңге, 7-сіне 96807 теңге және 8 баласы бар отбасыларға 110400 теңге мөлшерінде жәрдемақы төленетін болады. Және бұл тиісті сома әр балаға емес, жалпы бала санына есептелінетінін ескеріңіз. Бала туғанда берілетін бір жолғы жәрдемақы да көбейеді. 1-ші, 2-ші және 3-ші балаға дейін 131100 теңге мөлшерінде ақша аласыз. Тек 4-ші баладан бастап ол сомма 217350 теңгеге өседі. Ал егіз, үшем, төртемдер дүниеге келгенде олардың әр қайсысына жеке-жеке жәрдемақы төленеді екен. Арнайы тағайындауларға келсек, 6 баласы бар батыр аналарға берілетін күміс алқа төлемақысы алдағы жылы да 20352 теңге мөлшерінде қалады. 7 және одан көп баласы бар алтын алқа егерлерде дәл осы көлемде ақша алатын. Алайда министрлік қызметкерлері 2023 жылы алтын алқасы бар аналардың жәрдемақысын 7,4 айлық есептік көрсеткішпен есептеуді ұйғарып отыр. Аналарға өмір бойғы жәрдемақы ай сайынғы тағайындалады. Оның көлемі жаңа келесі жылы 22000 теңгені құрастырады. Бұл жерде айтып кету керек, біздің министрлікпен жаңаға әзірленіп, қазіргі жаңа тиісті процедураларын өтіп жатыр. Ол жерде жаңаға жаңадан ұғым енгізілді термин, ол наградталған аналар деген. Жаңағы айтып кеткен алтын алқа, күміс алқа мен наградталған, одан бұрын жаңаға ана даңқы 1-2 дәрежелі орденімен марапатталған немесе батыр ана атағын алған аналарға жаңаға наградталған ана деген жаңаға статус беріледі. 2023 жылы зейнетақы да 11,5%-ға өседі. Мысалы, 22 жылы ең төменгі зейнетақы мөлшері 46000 теңге болса, 23 жылы 53076 теңгеге дейін өспек.
Сондай-ақ 2023 жылы түрлі санаттағы мүмкіндігі шектеулі жандардың да жәрдемақысы артады. Мысалы, 2022 жылы бірінші топтағы мүмкіндігі шектеулі азаматтар 72 мың теңге алса, алдағы жылы ол топ өкілдері 77 889 теңге жәрдемақы алмақ. Дәл осылай екінші, үшінші топтағы жандардың да жәрдемақысы көбейеді.